Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Мен қазақ тілі мен қазақ әдебиеті пәндерінің мұғалімі Ахатаева Гүлім Балкеновна. Оқу сауаттылығы пәнінен бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Ыбырай Алтынсариннің «Алтын шеттеуік» әңгімесі. Сабақта қол жеткізетін мақсаттар: оқу сауаттылығы арқылы жазба мәтіндерді түсінуге және қолдана білуге дағдылану. Қоғамдағы түрлі мәселелерді баяндай отырып, жан-жақты ақпарат алу. Мәтіндегі ойды дұрыс айқындауды үйрену. Өздік жұмыс жасау арқылы теориялық ойлау, сөйлеу тілін дамыту. Логикалық ойлау қабілеттерін жетілдіру. Сабақтың дәйек сөзі: оқу деген шыныды, тұрған сайын шыныққан, оқу білген адамдар май тамызған қылыштан, деп Ыбырай Алтынсарин атамыз айтқандай, мен де балалар сіздерге кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық демекпін. Сабағымыздың теориялық бөліміне назар аударыңыздар. Оқу сауаттылығының негізі мәтінмен жұмысты толық қалыптастыру болып табылады. Қазақ тілі сабақтары тыңдалым, айтылым, оқылым, жазылым дағдыларының ерекшеліктері арқылы іске асады. Сондықтан күнделікті сабақты дағдылар ерекшелігін ескеріп құру оқу сауаттылығын арттыруда маңызды орын алады. Соның ішінде оқылым дағдыларының ерекшеліктері оқу сауаттылығын арттырудың бірден бір жолы. Оқылымның ішкі дағдыларын әр сабақ барысында қолдануға болады. Бірінші, оқу немесе көз жүгіртіп оқу, яғни мәтіндегі жалпы идеяны түсіну үшін тез оқып шығу. Екінші, нақты ақпараттарды табу үшін оқу. Мәтін ішіндегі ақпараттарды тауып алу үшін оқу, яғни ол үшін тұтас мәтінді түсініп оқу, мазмұнын білу маңызды емес. Мысалы, мәтіннен қажет пайыздық көрсеткіштерді, жылдарды немесе қажетті сөздерді тауып алу. Үшінші, детальды түрде оқу. Әрбір сөздің мағынасын түсіну үшін мәтінді сөзбе-сөз оқу. Мысалы, келісімшарттағы талаптарды немесе нұсқауларды түсіну үшін сөзбе-сөз оқимыз. Төртінші, сөз мағынасын контексттен ажырату, яғни мәтін ішіндегі таныс емес сөздің мағынасын болжау үшін оның айналасындағы сөздер мен сөйлемдерге назар аудару. Бесінші, мәтін құрылымын түсіну. Мәтін құрылымының ұйымдастырылуын түсіну. Мысалы, кіріспе бөлім, негізгі бөлім, қорытынды бөлім. Болжай білу. Оқылым тапсырмасы алдында қолданылатын тәсіл. Оқушылар мәтінді оқымас бұрын оның мазмұны мен көтеретін мәселесі жөнінде ойланып, талқылап көреді. Ол үшін олар мәтін тақырыбына, оған берілген суретке қарап болжай отырып, сол тақырыпта өз білімдерін қолданады. Бұл тәсіл мәтінді оңай түсінуге көмектеседі. Жетінші, мәтін түрлерін ажырата білу. Әр мәтіннің өзіндік ерекшелігін, ұйымдастырылуын, стилін ажырата білу. Мәтін түрлері хат, мақала, жарнама, әңгімелер, поэма, құттықтау қағазы, ақпараттық мәтіндер, үнпарақ, хабарландыру, тағы басқа. Енді балалар, мәтінмен жұмысқа көшеміз. Ыбырай Алтынсариннің «Алтын шеттеуік» әңгімесі. Бір үлкен мейрам алдында әкесі балаларын қуанту үшін үйлеріне әртүрлі жеміс алып келеді. Леночка деген кіші қызы сол келтірілген көп жемістің ішінде сырты алтынданған шеттеуіктерге қызығып, соны маған бер деп қоймайды. Шешесі айтты, бұл шеттеуіктер тек әдемілікке істелген,
мыналарды ал, деп бөтендерін беріп еді. Леночка жылай бастады. Мен қара шеттеуікті алмаймын, алтын тыстысын аламын, оның ішіндегі дәні де тәтті шығар деп. Шешесі тіл алмайтын қисық баланың дегенін істегеннен артығы жоқ екенін ойлап, Леночкаға алтын тыстыларын, бөтен балаларына бөтен шеттеуіктерді таратып берді. Леночка қуанып, шеттеуіктерін дереу шаға бастады. Қараса, бірінің де ішінде дәні жоқ, бос қабықтар екен. Мұны көріп, қасындағы балалар мазақтап күле бастады. Сонда атасы айтты: бұл шеттеуіктер жеу үшін істелген емес, тек көзге әдемі көріну үшін қойылған. Мен шеттеуіктердің бос қабығын алып, сыртын күміспен бояп қана қойып едім. Екінші рет не нәрсенің де құр сыртына қарап қызықпа, асылы ішінде болады, деді. Ал енді балалар, осы берілген мәтін бойынша тапсырмалар орындаймыз. Бірінші тапсырма: мәтіндегі оқиғаларды ретімен орналастырыңыз. А. Асылы ішінде болады. Б. Жеу үшін істелмеген. С. Маған бер деп қоймайды. Д. Мазақтап күле бастады. Е. Шеттеуіктерді таратып берді. Мәтінді мұқият оқып, мәтіндегі оқиғаларды ретімен орналастыру. Тапсырманы дұрыс орындағандарыңызға сенімдік артамын, дегенмен де ықтимал жауапты ұсынамын. С. Маған бер деп қоймайды. Е. Шеттеуіктерді таратып береді. Мазақтап күле бастады. Жеу үшін істелмеген, асылы ішінде болады. Осы ретпен орналасу керек еді. Келесі тапсырма: мәтіннің тақырыбын анықтаңыз. А. Аңғалдық. Б. Ашкөздік. С. Арамдық. Д. Іштарлық. Е. Көрсе қызарлық. Осы берілген жауаптар бойынша сіздер мәтіннің тақырыбын анықтауларыңыз қажет. Ықтимал жауап: көрсе қызарлық. Келесі тапсырма: мәтіндегі кейіпкерлердің әрекеттерін сәйкестендіріңіз. Кейіпкерлер: А. Ата. Б. Әкесі. С. Балалар. Д. Леночка. Е. Шешесі. Әрекеттері: бірінші, мазақтап күле бастайды. Айтқанына көнеді. Үшінші, жеміс алып келеді. Төртінші, бояп қояды. Бесінші, қуанып шаға бастайды. Мәтінді мұқият оқып, мәтіндегі кейіпкерлердің әрекетін сәйкестендіру қажет балалар. Осы ретпен орналасқан екен. Ықтимал жауапқа назар аударамыз. Атасы бояп қояды. Әкесі жеміс алып келеді. Балалар мазақтап күле бастады. Леночка қуанып шаға бастайды. Шешесі айтқанына көнеді. Келесі тапсырма балалар: мәтінге сай мақал-мәтелді анықтаңыз. А. Жылтырағанның бәрі алтын емес. Б. Қанағат қарын тойғызар. Қанағатсыз жалғыз атын сойғызар. С. Азды алмаған көптен құр қалады. Д. Қанағат қылсаң қарның тоқ. Е. Қанағат қарын тойғызады. Қанағатсыздық жігіттің жалғыз атын сойғызады. Я, дұрыс айтасыздар балалар. А жауабы: жылтырағанның бәрі алтын емес. Осы жауап дұрыс болады. Сонымен балалар,
Бүгінгі сабақта біз сіздермен Ыбырай Алтынсариннің алтын шеттеуік мәтінімен жұмыс жасадық. Осы алтын шеттеуік мәтінімен жұмыс жасау барысында сіздер қандай құндылықтарды меңгере білдіңіздер? Соны айтып, ой бөліссеңіздер. Я, балалар, қанағатшылдық, байқампаздық, сабырлық сынды құндылықтарды осы мәтіннің мазмұнынан көре білдіңіздер. Өз бойларыңызға жұмыс жасау барысында меңгере білдіңіздер деген сенімділік артамын. Ендеше, балалар, үйге тапсырма сіздерге. Жылтырағанның бәрі алтын емес тақырыбында ой толғау жазып келу. Менің ұялы телефоным мен электронды поштам экранда берілген. Егерде бүгінгі сабақ бойынша пікірлер туып, кері байланысқа шығамыз деп жатсаңыздар, хабарласуға болады. Мен сіздерден кері байланыс күтемін. Сабағымызға рахмет. Бүгінгі белсенділік танытып тапсырмаларды орындағандарыңызға алғысымызды білдіремін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.